21-22 Наурыз күні сағат 11:00-ден 15:00-ге дейін сіздердің өздеріңіздің қалаларыңыздағы жаңағы Наурыз мейрамы өтетін жерлерде жаңағы елеушілерді қолдасаңыздар, жасыл шар мен Утильсборға қарсы болсаңыздар, жаңағы Тербичтенсборға қарсы болсаңыздар, қызыл шар мен саяси тұтқындарға деген жаңағы флажоктарыңызды ұстап, жаңағы тарифтің өсуіне қарсы болсаңыздар, көп шарларыңызды ұстап, жаңа шалкет деген талапты қолдасаңыздар, неше түрлі түрлі түсті шарларды ұстап, немесе көк, қызыл, жасыл шарларды біріктіріп алып шықсаңыздар болады. Өздеріңіздің жақындарыңызбен, жанияларыңызбен, бала-шағаларыңызбен келіп, той-тойлатып, бір сөзбен әрі той-тойлатып, әрі осы режимге қарсы адамдардың қаншалықты миллиондаған адамдар бар екенін көрсетейік. Халық көп болып көшеге шыққан кезде айтады ғой, халық көшеге көп болып шықса, мен де шығам дегенде. Міне, түбі солай біз жеңіске жетеміз. Біздің мынау режимді құлатуға деген бір ғана жол бар. Халық бірігіп, көшелерге шығып, өзі осы режимге қарсы екенін, режимнің астарына кеткен талап еткен кезде ғана біздің Қазақстан халқының 20 миллион халықтың жаңағы проблемалары да шешіледі, өмірі жылдам күрт өзгереді, достар. Міне, 21-22 Наурыз митинг.